Алматы облысында 440 мың отбасы бар. Олардың үштен бір бөлігі ауылды жерде тұрады. Өңір басшысы Амандық Баталов отбасы күні қарсаңында 16 аудан мен 3 қаладан келген үлгілі отбасылық жұптарды қабылдады. Көп балалы шаңырақтан шыққан әкім үшін де бұл мерекенің орны ерекше. 35 жыл бұрын оның әулеті де алтын шаңырақ атты отбасылық байқаудың жеңімпазы атанған екен. Облыс басшысы өңірдің әлеуметтік экономикалық даму жоспарына шолу жасай отырып, еліміздің өркендеуінде әрбір отбасының елеулі үлесі бар екенін атап өтті. Ерлі зайыптыларды төл мерекелермен құттықтап, сый-сияпат көрсетті. Кемпір екеуміздің отасқанымызға мына бір жылдан кейін 70 жыл болады. Кемпір екеуімізді аман есен 10 баламыз бар, жақсы жұмыс істесін, жақсы болсын, жастарға айтатынымыз ақ сол.